Міне, қараңыздар, саршұнақтың ұясы. Қазір су құйып көретін боламыз. Давай, су құйып көрші, кәні. Достар, бүгін біз саршұнақтың ұясын көретін боламыз. Жүріңдер бірге. Жүріңдер. Тез-тез. Қазір біз ана жақтағы сайға баратын боламыз. Ол жақта көптеген саршұнақтардың ұялары бар. Қазір біз егер сол саршұнақтың ұясын немесе саршұнақтың өзін көретін болсақ, қазір баклажкамен су құйып көретін боламыз. Мына жақтан түсіп алайық. Жүріңдер, Асылым. Бізде мына жақта, міне, осындай саршұнақтың ұялары бар жерлер. Қазір сіздерге көрсететін боламыз. Міне, өте күшті осындай жерлер бар. Кәні. О, міне, достар. Біз саршұнақтың ұясын тауып алдық. Мәссаған. Міне, қараңыздар, саршұнақтың ұясы. Қазір су құйып көретін боламыз. Давай, су құйып көрші, кәні. Болды, болды, тоқта, тоқта. Бізде саршұнақ жоқ сияқты. Не. Енді басқа жақтарды іздейміз. Жүріңдер, басқа жақтарды іздейміз, жүріңдер. Кән, тағы іздеңдер. Негізі саршұнақтар, негізі саршұнақтар жүретін жерлер өте көп. О, міне, достар, тағы да тауып алдық саршұнақтың ұясын. Мәссаған. Су құйып көрейік. Болды, тоқта. Мәссаған. Саршұнақтың ұясы. Жүріңдер, тағы да іздеп көрейік. Жүріңдер, тағы іздеп көреміз. Кән. Жүріңдер. Мына жақтардың бәрін көрейік. Мынау. О, міне, достар, тағы да саршұнақтың ұялары. Мәссаған. Өте күшті видтар бізде. Міне, іздеңдер, давай. Тағы, міне, осындай. Так, міне, тағы. О, міне, тағы саршұнақтың ұялысы. Мәссаған, бірақ шөп басып кетіпті. Болды, болды. Мәссаған. Саршұнақ бізде жоқ сияқты. Жоқ, енді қидық. Шөп басыпты. Жүріңдер, енді тағы да іздейміз. Ана жақта іздейміз, жүріңдер. Мына жақтардың бәрінде болуы керек. Міне, тағы да басқа жақты көруіміз керек. Мына жақтардың бәрін іздеуіміз керек. Мына жақтарда негізі көп болатын еді. Мына жақтардың бәрін іздеуіміз керек. Міне. Давай, іздеңдер. Мына жаққа келіңдер. Мәссаған. Жүріңдер, іздейік. Басқа жоқ сияқты, иә? Ана жақта тағы бір рет көрейік, иә? Жүріңдер. Мына жаққа жүріңдер. Мына жаққа жүріңдер, тағы көреміз. Мына жақты көрейік, жүріңдер. Негізі қаңтар, ақпан айларының бастарында саршұнақтар өте көп көрінген болатын. Қазір де негізі болуы керек. О, міне, достар, тағы саршұнақтың ұясы. Бірақ өкінішке орай шөп басып кетіпті. Енді басқа. Мүмкін су құйып көреміз. Құйып кән. Болды. Шықпайтын сияқты. Мәссаған. Өте күшті осындай жерлер. Негізі саршұнақтар жүретін еді. Міне. Міне, біз бәріміз саршұнақтың ұяларын іздеп жүрміз. Асылым, Ибрахим, Айзере, Аяу. Бәріміз осылай іздеп жүрміз. Мынау жаңағы су құйған жер. Бірақ бұл жерде саршұнақ көрінбейді. Бағана ана жақта бір бәле өткен шығар. Сап-сары. Иә, шыққан шығар ма, мүмкін. Кән, жүріңдер, іздейміз тағы. Мына жақта да жаңа тағы бір көріп кеткен болатынбыз. Мына жақта да су құйып. Мына жақта бірақ шөп басып кетіпті, міне. Бәрін шөп басып кетіпті. Жүріңдер, тағы іздеп көрейік. Негізі көп сияқты саршұнақтың ұялары. О, міне, мынандай кішкентайдың үйі сияқты, иә. А, мына жер, мына жерде шөп баспаған. Мүмкін осы жерде саршұнақ бар шығар. Басқа жақтарды да көрейік. Жүріңдер, мына жақты да іздейік. Міне, достар, мына жақта да біреу бар екен. Міне, Бірақ шөп басып кетіпті бәрін. Жаңағы бір көрген жерді баспаған сияқты. Жүріңдер, тағы іздеп көрейік. Мына жақтарда міне осындай жасыл, жасыл жерлер көп өте. Мына жақтарда негізі саршұнақтар өте көп жүретін. Бірақ білмейміз. Міне, осындай күшті күшті жерлер бар. Жүріңдер, тағы іздеп көрейік саршұнақтардың ұяларын. Жүріңдер, тағы іздейік. Мүмкін мынандай қырларды іздеп көреміз. Қырларда жүретін еді. Жүріңдер. Міне, өте күшті вид. Бәріміз міне, Аяу, Айзере, Ибо. Бәріміз осындай күшті жерлерде жүрміз. Мынандай жерлерде болу керек. Мәссаған, достар. Мына жерде дәу дәу саршұнақтардың үйі бар екен. Мына жерде кішкене шөп басып, мына қараңыздар. Мына жерде демек, міне, мына жақта да. Мына жерде демек әлі шөп баспаса, онда саршұнақтың әлі бар деген сөзі. Мына жақтарда жүріңдер, іздеп көрейік. Осындай жерлерде болуы мүмкін. Мына жақтардың бәрін іздеп көру керек. Ана жақтарды көрдік. Мына жақтардың бәрін тағы іздеп көруіміз керек. Міне, аналар жаңағы нелерді көріп жатыр. Саршұнақтың ұялары. Мына жақтарды. Мына жақтарды да жүріңдер, жүріңдер, мына жақтарды да көрейік. Мына жерде бізде Жоқ, бұл шұбарсудың. Ой. Саршұнақтың басқа да ұялары жоқ сияқты. Міне. Осымен, достар, видео бітті. Сау болыңыздар. Ертең тағы да саршұнақтың ұяларын іздейтін боламыз. Оған және де су құйып көретін боламыз.